Al jalpı әлемде коронавирус жұқтырғандар 37 миллионнан асып отыр. Кейбір ғалымдардың ойынша, ковидтің табиғи тарауына жол берілу керек. Сонда ғана ұжымдық иммунитет қалыптасады. Бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мұндай позицияны моральға жат деп есептейді. Осы ұйымның өзге бір мәліметіне сай, пандемия Америка құрлықтары мен Еуропада қайта күшейіп отыр. Қазір Еуропа мен екі Америкада күнделікті коронавирус жұқтыру көрсеткіштері рекордтық деңгейге жетіп отыр. Сонымен қатар, бұл аймақтарда осы инфекциямен жансақтау бөліміне түскендер де көбейіп келеді. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Женевада өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Біз бұл пандемияның құбылмалы екенін естен шығармауымыз керек. Әлем елдері одан әртүрлі деңгейде зардап шегіп, түрлі дәрежеде жауап беріп жатыр. Өткен аптада жұқтыру оқиғаларының 70% 10 елдің үлесінде болды. Франция, Ұлыбритания, Германия эпидемияның екінші толқынына тойтарыс беру үшін шектеу шараларын қайта күшейтіп жатыр. Дегенмен Британ үкіметі ұлттық деңгейде карантин енгізуге қарсы. Жұқтыру оқиғалары соңғы 3 аптада 4 есеге артты. Бірақ мен ұлттық карантин қажет деп ойламаймын. Балаларды білімнен айыруды және экономикаға нұқсан келтіруді қаламас едім. Пандемиядан ең көп зардап шеккен ел Құрама Штаттар. Мұнда бір күнде 60 мыңнан астам адамға коронавирус диагнозы қойылды. Осылайша ақшта мұндай науқастардың жалпы саны 8 миллионға таяп, 214 мыңнан астамы қайтыс болған. Ал Үндістанда ковид жұқтырғандар соңғы 13 күнде тағы 1 миллионға көбейіп, 7 миллионнан асып отыр. Арыстан Рысбек, Аршына Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы.